Армыстар эфирде айтарым бар бағдарламасы студияда мен Ергелді Тілеуқұл. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Мұқашев Бауыржан Жомартова, Шығыс Қазақстан облысы Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының дәрігері. Студиямызға қош келдің. Сәлеметсіз. Бірінші сұрағымыз дұрыс тамақтану дегеніміз не? Жалпы дұрыс тамақтануда ең бірінші ол ағзадан шыққан қуат көлемін қамтамасыз ету, яғни тіндердің қалпына келу үшін осы ағзаның пайдалы, нәрлі, майлы, құнарлы белоктармен қамтамасыз ету және де осы ағзаларға жаңағы ағзаға түскен тағамдардың сіңуін, қорытылуын дұрыс қамтамасыз ету. Осы. Күніне неше рет тамақтану керек? Жалпы негізі адам күніне жоқ дегенде 4 немесе 5 рет тамақтану керек. Таңғасымыз ол оянған кезде, таңғасымыз, асқазанымыз, яғни бүкіл организм адамның бізбен бірге оянады. Сол кезде біз ас ішкен кезде кейбір жағдайда адамдар мүлдем ашпай, ас ішпей шығып кетеді үйден, мысалы жұмысына қарай, ал немесе өте қатты тойып алады. Таңғасымыз ол біздің сұйық тағамдар, яғни қою, жаңағы ботқа сияқты тез сіңірілетін, тез қорытылатын жеңіл тағамдардан тұру керек. Бірақ таңғы ас кезінде апельсин, алма сияқты тағамдарды аш қарынға жеудің қажеті жоқ. Себебі біздің асқазанымыздан бөлінетін сілті, яғни қышқылды сілтілер көп болады таңғы уақытта. Ал апельсин, жаңағы алмалар оның қышқылды сілтілі заттарды көбейтіп жібереді. Яғни асқазанда жаңағы бос тұрған асқазанда, яғни жаңағы ғыжылдың пайда болуы немесе асқазанды жаңағы ашудың пайда болуы содан пайда болады. Яғни сол кезде бізде ботқа сияқты сұйық қою тағамдарлар, тез сіңетін тағамдарды тұтынуға тырысу қажет. Дұрыс тамақтану пирамидасы дегеніміз не? Жалпы дұрыс тамақтану пирамидасы ол өзі пирамида секілді, яғни ең астында бізде күнделікті пайдаланатын мысалы күріш, сұлы, нан тағамдарынан, картоп тағамдарынан көп болу, яғни ол 60-40% күнделікті тамақтану рационымыздың 60-40% құрау керек. Ары қарай бізде екінші, яғни 20-30% ол бізде жеміс, көкөніс өнімдер болу керек. Яғни огурцы, помидор, немесе алма, банан, тез қорытылатын сіңімді витаминге толы, яғни А, В, С, Д витаминдері өте қанықтандырылған жаңағы жеміс көкөніс тағамдары біздің рационымызда 20-30% құрау керек. Ары қарай кететіні ол бізде балық өнімдері, ет өнімдері, жұмыртқа өнімдері, олар 20% одан да көп құрау керек. Ол жаңағы біздің ағзамызға белоктың көп қамтамасыз етуіне ықпал етеді. Мысалы қарап отырсаңыз ет тағамдар, балық, жаңағы күнделікті тұтынатын тағамдардың осындай көп мөлшерін бұлар да құрау қажет. Ары қарай күнделікті тұтынудың ең төмен, ең аз мөлшерін ол бізде тәтті тағамдар болу керек. Яғни торт сияқты, пирог сияқты, тәтті печеньелар, вафлилар, тәтті нәрселер, мысалы кәмпиттер, олар біздің күнделікті тамақтануымыздың 5-10% ғана құру керек. Немесе оны мүлдем осы біздің рационымыздан азайту керек. Бұл тағамдар өте аз болу керек күнделікті тамақтануды. Жалпы негізі тамақтану ол жаңағы күніне 4-5 рет деп айтып кеттім ғой сізге. Сол кезде жаңа таңғы асымыз ол жаңа айтып кеткенде сұйық тағамдардан, қою тағамдардан болса, ары қарай бізде түскі ас пен таңғы астың арасында аралық ас деген болады. Яғни ол сол аралық асымызда бізде ол да жеңіл тағамдардан, ірімшік сияқты тағамдардан болу керек. Ары қарай бізде түскі ас болса, түскі асымызда бізде ең тағамымыздың ең толыққанды тамақтануымыз, ол күнделікті тамақтануымыздың толыққанды жақсы тамақтануымыз, яғни біріншілік тамақтануда, екінші тамақтануда осы түскі уақытты қоректену керек. Себебі түскі уақытта біздің ағзамыз
Бұл организміміз бүкіл витаминдерді, яғни бүкіл энергияны, жаңа күріштен берілетін болсын, жаңа еттен берілетін болсын, организмге керек энергия осы біздің түскі уақытта ағзамызға өте қажет болады екен. Сол кезде біз жақсы толыққанды, яғни біріншілік асымызды да екіншілік асымызды осы түскі уақытта тамақтан болу керекпіз. Яғни ең күш керек, ең ағзаға қуат керек уақыты осы түс уақыты болып есептелінеді. Ары қарай бізде екінші аралық ас, ол жаңағы түскі ас пен кешкі астың ортасы. Ол кетеді, ол шамамен сағат 4 уақытында болса, онда да жеңіл тағамдар қабылдау керек. Жаңағы түскі ас кезінде, мысалы, сіз жаңағы тамақтану барысынан кейін салат өнімдерін жесеңіз, сол уақытта да сіз жаңағы жеңіл тағамдарды да тұтыну қажетсіз. Ал кешкі асымызды айтып өтсек, кешкі асымызда бізде ол жатар алдында, жоқ дегенде 2-3 сағат бұрын болу керек. Себебі дәл жатар алдында тамаққа тойып, қарынды тойып алып жату, ол жаңа асқазанның ас қорыту жүйесінің қызметін бұзады. Сол себепті жоқ дегенде 2-3 сағат бұрын тамақтану керек. Тамақтану барысында ол уақытта қатты тойып алудың да қажеті жоқ. Яғни ол кезде де тамақ ішер барысында бізде кешкі уақытта, яғни жаңағы күріш тағамы болсын, жаңағы пельмен сияқты нан тағамдарын пайдалану керек, бірақ өте қатты тойып алудың да қажеті жоқ. Тамақтану кезінде де мысалы су мөлшерін өте көп пайдалану керек. Себебі біздің организміміз 80-90% ол жаңағы судан тұрады. Сондықтан біздің организмімізге су мөлшері өте көп қажет етеді. Судың да қызметін ұмытпай, суды да үнемі пайдалануға тырысу керек. Ал біздің осы күнделікті, мысалы, тамақтану барысымыз ол барлығы қаралып, мұқият қадағаланып жүру керек. Мысалы, қазір уақыттарда адамдар жұмысқа асығады, иә, өмірлік өзінің бір қызметтері болады, студенттер сабаққа асығады, оқушылар да сабаққа асығып, мысалы, әрдайым асығуда жүреміз. Сол кезде біз тамақтануымызда көп көңіл бөлмей, тез тамақтануға тырысамыз. Ол да дұрыс емес. Тамақтану кезіне, уақытына және де соның барысына өте мұқият болу қажет. Өйткені біз барлығымыз, денсаулығымыз, бүкіл организміміз осы дұрыс тамақтануға байланысты. Тамақтану барысында адам отырып тамақтану керек. Ойы, көңілі барлығы тамақта болу керек. Жаңа біз тамақты басқа нәрсе ойлып, тұрып жүріп, теледидар көріп отырсақ, біздің организміміз, яғни тамақтану кезінде сөл бөлінеді. Яғни сөл ол біздің ас қорытуға қатысады. Мысалы, жаңағы сіз теледидар көріп отырсаңыз, немесе жаңа ойыңыз басқа жерде, бір уайымда болса, басқа ойыңыз басқада болса, адамның ағзасында сөл бөлінуі төмендейді екен. Ал егер де адамның ойы тамақта, жаңағы барлық ойы, барлығы несі болса, адамның миы жаңағы қабылдайды да соның, жаңағы көз арқылы қабылдаймыз да, миға импульс келеді, миымыз ары қарай жақсылап тұрып, асқазанда да сөл бөле бастайды. Мысалы, біздің сөліміз тек қана асқазанда бөлінбейді, ол біздің ауыз қуысымызда да бөлінеді. Яғни сөлдің бөлінуі молынан болады да, жаңағы асқазанға түскен ас жақсы қорытылады, жақсы тісінеді. Осыны ұмытпайық. Және де тамақтанудан кейін ұмытпау керек. Мысалы, тамақтанудан кейін жүгіріп кететіндер бар, иә, мысалы, спортпен айналысатындар, немесе де жаңағы тамақтанып алады да адамның ұйқысы келеді. Ол да дұрыс, ол өзі физиология, иә. Адам асқазанына тамақ барғаннан кейін автоматически біздің миымыз, яғни, ұйқыны сұрайды. Ол да дұрыс, бірақ ұйықтамауға тырысу қажет. Ұйықтасақ, жаңа жатып қалсақ, асқазанда жаңағы тамақтың қорытылуы бәсеңдеп қалады. Ол да асқазан жүйесінің, жаңа асқазанның қорыту жүйесінің қызметін бұза бастайды. Сондықтан біз, яғни, жай жүру керекпіз, асқазанға, яғни, физиологиялық нагрузка да түсірмеу керек, немесе жаңағы бәсеңдеп мүлдем жатып ұйықтауға да болмайды. Жай күнделікті ақырын жүріп жұмыстарыңызды бітіре берсеңіз болады.
сол кезде біздің асқазанымызға түскен ас ол жақсы сіңіріп қорытыла бастайды. Енді сөзіңіз алдыңызда бағанағы айтып өттіңіз, яғни тамақтану кезінде басқа ештеңеге көңіл аударуға болмайды деп, иә? Иә. Ал енді түскі уақытта қоғамдық тамақтану орнында ине шаншыр жер жоқ, яғни адамдар фастфуд алуға барады. Фастфуд, иә. Иә, бұл туралы ойыңызды білдірсеңіз. Жалпы фастфуд туралы ойым теріс, себебі фастфуд тағамдары олар асқазанға ауыртпалық төндіретін тағамдар, өйткені олар майлы, жаңағы майға қуырылған, өте жаңа кетчуп, майонез бар, көп қосылатын, асқазанға ауыртпалық тудыратын фастфуд өнімдерге барсаңыз, міндетті түрде сізге кола немесе жаңағы газды сусындарды міндетті түрде береді. Ол тағамдар асқазанның қорытылуына, асқазанның жаңағы тағамның асқазанның жұмысына кері әсер ететін тағамдар қатарына кіреді. Себебі ол тағамдар жаңағы көбінесе жаңағы канцерогенді зиянды заттарды құрамында асқазанға ауыртпалық тудырады. Мысалы фастфуд өнімдеріне барсаңыздар, олар жаңағы желіп алғаннан кейін, тойып алғаннан кейін міндетті түрінде асқазанда ауыртпалықтар пайда болуы мүмкін. Ол жаңағы күнде адам жаңағы жиі бара берсе, ары қарай фастфуд өнімдерінің кесірінен семіздік туу мүмкін. Ал семіздік бәрімізге белгілі, ол қан тамырлы аурулар жүйесін бұзады. О, қан тамыр жүйесін бұзады. Жаңағы қант диабетіне әкеліп соқтыруы мүмкін. Және де асқазан жаралары, ішек ауруларына әкеліп соқтырады. Және де соңынан рак ауруларына дейін әкелуі мүмкін. Сол себепті енді біз өз тарапымыздан фастфуд өнімдерін міндетті түрде пайдаланбаңыздар деп тыйым сала алмаймыз әрине, бірақ барынша аз тұтынуға, аз қолдануға тырысу қажет. Енді осы қазіргі таңда қыздар қауымы, әйелдер қауымы өздерінің яғни тұтынатын ақуыздары, белок дейміз, және калорияларын санап, тіпті граммына дейін өлшейді. Бұл қаншалықты дұрыс диета мақсатында? Мысалы, сіздер айтасыздар, мысалы, қалай әрбір мысалы қыз адам, әйел адам болсын, жаңағы жас қыз бала болсын, олар ең біріншіден жаңағы сіз айтып кеткендей диеталық жаңағындай пайыздық өлшеп, өзі қалай тұтыну керек, қалай дұрыс болады дейсіз, иә? Олар біріншіден оны есептеп дұрыс шешу үшін олар бірінші диетолог болу керек. Қазіргі таңда мысалы YouTube сияқты желілерден көп өз тарапынан жаңағындай шешім қабылдап, өздігінен диета құра бастайды әйел адамдар немесе қыз балалар. Ол одан бұрын негізі ол әрнайы осы диетологтар бар, жаңағы мамандандырылған, мамандығы бар, сертификатталған, сол диетологтарға баруға тырысу қажет. Ол диетологтар сіздің денсаулығыңызға байланысты, тек қана ол кісі сіздің түріңізге қарамайды ғой, ол сіздің денсаулығыңызға қарайды. Мүмкін сізде, мүмкін бір адам келді, иә, ол кісіде мүмкін асқазан жарасы бар, қайдан білесіз? Ол кісі мүмкін бір тағы проблемалары бар денсаулығы бойынша. Асқазан аурулары, ішек аурулары бар адамдар, диетологтар олар өзгеше болу керек. Және де сол денсаулығына, егер денсаулығы жақсы болса, ол адамның диетасы өзгеше болу керек. Барлық жағдай қаралу керек. Яғни диетаға отырмас бұрын әр адам өзінің денсаулығына 100% сенімді болу керек. Денсаулығын 100% зерттеп алу керек. Және де сол мамандандырылған адамдардың жаңағындай нұсқауларымен ғана диетаға келу керек. Яғни өзігінше диетаға отырудың қажеті жоқ. Ол да белгілі бір денсаулыққа зиян әкелуі мүмкін. Мынау қазіргі таңда коронавирус пандемиясына байланысты төтенше жағдай алынғанмен карантиндік шаралар жалғасып жатыр. Дегенмен 30 адамға дейін шектеумен кафе мейрамханалар ашылды. Ол жақтарда бірден адамдар ағылды, яғни осы ретте адамдар тамақтану орындарына барғанда кафе мейрамханаларда қандай сақтандыру шараларын ұстанған жөн? Жалпы енді қоғамдық тамақтандыру орындары осы жаңағы сол мекемеге байланысты, мысалы 50% ғана өзінің мекемесін толтыру керек адамдарға. Және де тамақтану кезінде адамдар арақашықтық сақтану керек. Мысалы столдар бірі арақашықтығы, бірінші стол мен екінші стол арақашықтығы 2 метрден кем болмау керек. Және де сол бір столда отырған адамдардың арақашықтығы да 2 метрден кем болмау керек, яғни тамақтану кезінде.
Жалпы әр адам өз жаңағындай мекемелерде қол жуатын жаңағы тазалық сақталу керек, жаңағы қолда апарып өткізетін дезинфекциялық заттар міндетті түрде болу керек қажет. Және сонымен қатар көлемі 2000 шаршы метрге дейінгі сауда орындары, кинотеатр бар, көтерме сауда орындары өз есігін қайтадан ашып жатыр. Бұл орындарда қандай қауіпсіздік шараларын сақтанған жөн? Қазір уақыттарда осы көтерме сауда орындарында олардың жаңағы көтерме сауда орындары аумақтары 2000 шаршы метрден артық болмау керек. Әрі қарай ол жерлерде мысалы санитарлық ағарту жұмыстары жүргізу керек, дезинфекциялық заттар міндетті түрде болу керек, яғни осы жаңағы мысалы кинотеатр театр деп айтып кеттің, ол кинотеатрларда да театрларда да жаңа мекемеге байланысты ол жерлерде 50%-ға дейін адамдардың толуы тек қана 50% ғана болу керек. Адамдардың жаңа келген мысалы сауда орындарында адамдардың қолдарының жаңағы да обработкадан жүргізу үшін қолданатын дезинфекциялық сақтайтын заттар міндетті түрде болу керек. Жаңағы ол жерлерде жаңа мекеме басшылары міндетті түрде 2-3 сағат сайын дезинфекциялық обработкаларды міндетті түрде жасап отыру керек 2-3 сағат сайын. Және де осы келген сауда орындарына келген келушілердің маскамен болуын қадағалау қажет. Енді осы соңғы ретте, соңғы сұрақ ретінде осы азаматтарға мынау кафе мейрамханаға баратын азаматтар, яғни далаға шығып мынау азық түлік алатын адамдарға беретін соңғы кеңесіңіз айтыңыз. Жалпы кеңесіміз қазір бәрімізге белгілі коронавирус Семейге келді. Жалпы Семейде де коронавирус күнделікті шығып жатыр, иә, бәрін жаңалықтан көреміз, жаңалықтардан тыңдаймыз. Сондықтан әр адамның денсаулығына өзіне маңызды болу керек, әр адам өз денсаулығына жауапты болу керек. Сол себепті айтатын кеңесім, мысалы сауда орталықтарына барсаңыздар да, кафе, ресторан орталықтарына барсаңыздар да, жалпы далада, көшеде жүрсеңіздер де маска киіп жүріңіздер, ара қашықтықты сақтаңыздар, жоқ дегенде, кем дегенде басқа адаммен ара қашықтарыңыз 2 метрден кем болмасын. Және де жаңағы дезинфекциялық заттар обработкадан жаңағы барған мекеме қандай да бір магазин болсын, сауда ортасына болсын, барынша ол жерлерде жаңағы дезинфекциялық заттар болады, қолды тазаландыратын сол заттарды қолдануға тырысыңыздар. Жаңағы үйге келген кезде міндетті түрде қолды жуыңыздар, сабындап қолдарыңызды, беттеріңізді сабындап жууға тырысыңыздар. Себебі жаңағы сабын ол қолды жуу ол 100% осы коронавирусқа қарсы профилактикалық зат болып келеді. Сол себепті осы айтарым, таза жеке бас гигиенасы, тазалықты сақтап жүріңіздер. Жаңағы айтып кеткен өзі арнайы тазалайтын заттарды қолданыңыздар. Әрдайым өз денсаулықтарыңызды күтіп жүріңіздер. Салауатты өмір салтын ұстаныңыздар, спортпен айналысыңыздар. Естеріңізге сау кетсек, бүгінгі студиямызда қонақ болған Мұқашев Бауыржан Жомартұлы, Шығыс Қазақстан облысы салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының дәрігері. Уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Рахмет. Бағдарламамыздың уақыты осымен тәмам. Амандықта, жүздескенше. Здравствуйте, в эфире программа «Айтарым бар». С вами я, Селя Айдар, и сегодня у нас в гостях